Ел тәуелсіздігіне 30 жыл. Жеңістер мен жетістіктерге толы 30 жыл. Елдің көркеюі оның тұлғаларына тікелей байланысты. Қазақстан телерадио корпорациясы тәуелсіз Қазақстанның дамуына орасан зор үлес қосқан жандар арасында 30 жыл 30 есім ұлттық жүлдесіне байқау жариялайды. Бұл есімдер арқылы ұлттың рухани келбетін өлшеуге болады. Сонымен мәдениет саласының үздіктері кімдер? 30 жыл 30 есім ұлттық жүлдесінің мәдениет номинациясына үміткерлер. Ерболат Төлепбай, суретші, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты, қылғалам шебері елімізде ғана емес, әлемнің 50-ге жуық елінде көрме ұйымдастырып, талантына тәнті еткен кескіндемеші. Автордың ұлттық тарихымыздан мол сыр шертетін картиналары күллі өнертанушыларды тамсандыруда. Роза Рымбаева, Қазақстан эстрадасының шоқтығы биік дара жұлдызы. Оның орындауындағы әндер қазақ музыкасының алтын қорына енді. Қазақстанның еңбек ері, Қазақстан Республикасының халық әртісі Роза Қуанышқызы әлемдік мәдениетке де, ел мәдениетіне де өлшеусіз үлес қосқан тұлға. Айман Мұсақожаева, музыка өмірінің мәні, скрипка ажырамас серігіне айналған Қазақтан шыққан әлем артисі. Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты Айман Қожабекқызы Кембридж университеті жариялаған 20-шы ғасырдың 2000 көрнекті музыканты тізіміне енген мәдениетіміздің мақтанышы. Секен Тұрысбек, күйші, композитор, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, 14 күйдің 30 шақты әнінің авторы. Қара домбыраның қасиеті арқылы күй құдіретін танытып, елімізде ғана емес, әлем сахналарында насихаттап жүрген өнер иесі. Димаш Құдайберген, ән өнерінде әлемдік деңгейде құбылыс болып танылған артист, композитор, мультиинструменталист. Қытайда өткен I'm Singer музыкалық шоуы арқылы әлемге танылған Димаш Құдайберген қазақ мәдениетін жаһандық деңгейде паш еткен талант. Жеңімпаздар сіздің дауысыңыз арқылы шешіледі. Қазақстан.тв сайтына кіріп, өз таңдауыңызды жасаңыз. Ерен еңбек сіңірген есімдерді бірге анықтайық.